Оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті Мақтаарал аудандық Ішкі істер басқармасына алаяқтық фактісі бойынша арыз шағым түседі. Тергеушілер түскен арыз шағым бойынша жедел іздестіру шарасын жүргізу барысында жергілікті тұрғын ауылдастарының артынан 20-20 жұмыспен қамту бағдарламасы негізінде жалған жалақы алып келгені белгілі болады. Ірі мөлшерде алаяқтық жолмен мемлекет пайдасынан ақша алаяқтық жолмен алған жер қылмыстық іс бар. Бұл жерде емесінде азамат 10 азаматтын төл құжаттарын алып, жалған құжаттар дайындап, олар бойынша 20-20 жұмыспен қамту бағдарламасына тапсырып, сол ол азаматтардың есебінен жұмыс істеп жатыр деп ақшасын алып отырған, 5 ай көлемінде алып отырған. Жалпы келтірілген материалдық шығын 1.233.480 теңгені құрайды. Сақшылар көп ұзамай алаяқтық сәрекет жасаған азаматты қолға түсіреді. Ұсталған азамат жасағанын мойындап отыр. Қанша азаматтың құжаттарына қарайсыз? 10 адамға. Сөйтіне алдыңыз олар. Түркен ма алам? Бақытжан деген күйлер ма олар? Сіздер жұмыс атқарып, сіздер шаруа қожалығыңызда жұмыс атқарып. Мен де атқарып. Сөйтіп? Түркен сөйтіп ма алам? Бөтеннің атынан жалған құжат жасап, жалақы алып келген азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 177-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. 805-ші автоэкипаж қызметкерлері бұзақылық жасаған азаматты қолға түсірді. Күдікті азамат Айна базары маңында жәбірленушіні пышақтап, оқиға орнынан қашып кетпек болады. Бүгін нөмір 805-ші автоэкипаж қызмет атқару барысында сағат 18:00 шамада ЖБО Стерладан Айна базары аумағында төбелес деп шақырту келіп түсті. Оқиға орнына дер кезінде барғанымызда сағат иесінде азамат ауызша арызданды. Өз арызында белгісіз азиат нәсілді ер кісі себепсіз бұзақылық еткен 4 мәрте иық тұсынан пышақтаған, сол бойынша азамат ауызша арызданды. Осы жәбірленушіні суреттеп берумен Айна базар аумағында 1985 жылы туылған азамат бұл азамат ұсталды. Осы бойынша еңбекші полиция бөліміне жеткізілді. Ұсталған жігіт 1985 жылғы. Ол болған жағдайда камераға айтып беруден бас тартты. Айта берсін, кім жалғас камера болса сөйлемеймін. Жалғас айта берші оны. Сөйлемеймін мен камера болса. Бері қарашы, өзімізде камера. Жалғас. Жоқ, керек емес. Тәртіп сақшылары күдіктіні Еңбекші аудандық полиция бөліміне жеткізді. Енді ондағы тергеушілер оның жасаған әрекеті бойынша қылмыстық іс қозғап тергейтін болады. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары сұртүсті мына Мерседес автокөлігін тоқтатады. Инспектор жүргізушіден құжаттарын тексеру үшін сұрайды. Ол бірақ бағынбаушылық танытып, құжаттарын көрсетуден бас тартқан. Техпаспортыңыз бар ма? Автобустың тіркелу куәлігінің құжаты бар ма? Алып кетті бәрі. Сақтандыру полис. Жоқ, бәрі. Тех байқау. Сенім хат. Автокөліктің ешқандай бірде бір құжат жоқ па? Қазір көріктім ау. Онда маған қазір көліктеріңіз қоятыңыз жаңа көлік құжаттарынан сіздер тоқтату барысында екі куәгердің қатысуымен сізден көлік құжаттарын талап еткенде неге бермедіңіз? Сұрақ. Ол бойынша сіз бағынбаушылық таныттыңыз ғой маған. Оны білесіз ба, азамат? Осы бойынша сізге 470-ші қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 471-ші бабы бойынша бағынбаушылық деген бабы қойылады. Онымен келісесіз ба? Мен оны сізге түсіндім қазір. Болды, қарастырамын.